1850 себебі. Себеп. Еш қашанда себеп салдар болу мүмкін емес. Ендіше 1980-86-ның да өз себебі бар. Сол себепті ашыңқырап айтпасақ, бұл оқиғаның мәнін де толық мағынасында ұғына алмаймыз. Жалпы Қазақстанның кең байтақ жері де, осынау тарыдай шашылып жүрген момақан елі де Совет одағы атты империяның небір қанқұйлы әрекеттерінің тәжірибе жасар лабораториясы болғаны анық. Бұл лабораторияда ол тілді құртудың, ұлттық сананы сансыратудың, халықтың жігерін жасытып, намысын аяққа басудың, тіпті 19 облыста неше түрлі полигондарға айналдырып, атым атты Айдаханның аузына да аямай салғандары қазақ халқы елінесіне мәймін көлеміз. Бүкіл 19 облыс, мен түгел аралаған адам, бір облыс жоқ атым қаруы жармаған, жер астында. Міне, Орал, Атырау, Маңғыстау, барлық жер астында атым қаруын сынаған. Ана тайсойған азғыр деген жерлердің бәрін араладым. Оларға лабораторияда тәжірибе жасайтын ақ тышқан да бір, атом бомбасының тозағына өртеген қазақ халқы да бір, тек тәжірибе жүргізуге тұтынған тіршілік иесі болды. Міне мұның жауабы да, құны да қайтарылуға тиісті. Армения рас па өтірік пе, Түркияда геноцид жасады деп дау көтеріп жатыр. 1 миллион арменді дейді. А біз 2.5 миллион халқымыздан 37-31 жылы айрылдық біз. 20% халқымыздан айрылдық. 13 жыл түрік тектес халықтың ішіндегі ең көбі қазақ халқы болған. Міне. Қабағат ауыр қатыгез заманда сан түрлі халықтардың өкілдеріне сүйкімді де сүйікті болған қазақтың қасиетті ұлдарының бірі Дінмұхаммед Ахметұлы Қонаевтың тұлғасына тоқталмай өту мүмкін емес. Міне, біз артында қалып оның істеген ісін көрген адамның өзі Қонаевты біз әлі зерттей алмай білмей отырмыз. Өзінің аяр саясаттарын жүргізуге шебер зұлым империя, Қазақстан халықтар достығының лабораториясы деп өтірік пәлсапаның өрнектерін құрды. Бірақ олардың дәріптей беретін интернационалдық достықтарының сыйқын империя құлағаннан кейін бәрімізде көзімізбен көргендей болды. Ұлт араздықтары бүгінге дейін жалғасуда. Қараңыз, Әзербайжан мен Армения не болды, бүкіл Прибалтика не болды, кеше тіпті Украинаның ішінде не болды, Тәжікстанның ішінде не болды. Ал интернационалдық лаборатория. Осы тұста ерекше әлемдік деңгейде көзге шалынған Қазақстан халқының арасындағы татулық пен уақыт ауыртпашылығына шыдай білген төзімділік тіпті дүниесін таңғалдырып отыр десек те болады дейді. Міне осы Қазақстандағы шынайы достықтың қалыптасуына демегендей асыл азаматтың сіңірген еңбегінің жемісі екен әлі де тереңдей зерттеп талданы таратып айтуымыз керек. Бұл кісі бүкіл қазақстандықтардың ұлты мен ұлысына қарамай барлығының да сүйікті басшысы бола білді. Сондықтан да кешегі 90 оқиғасының негізгі бір себебі осы аяулы жанның тұнығын ұлайлар, қадырын аяққа басқан империяның кеуде соқтығына тайсалмай қарсы шыққан жастық жалының адуыны болады. Сол адуынды алау тіпті азу алты қарыс империяның қасқа тісін қағып алғандай дүниесін дүр сілкіндіріп оның аярлыққа толы айлалы қалықшылдық пердесін дарылдата жыртып бетінен алып тастады. Пердесіз қалған бетті бүкіл Совет одағының халықтары да дүниежүзінің елдері де анықтай түсіп көрді. Міне содан кейін Қызыл империяның шаңырағы шайқала берді. Бірақ оның жығылып бара жатқандағы
Жиағының серіппесінен де Алматыдан кейін Балтық жағалауында, Кавказда, Москваның өзінде де өрескел арсыз қан төгістер болды. Бұлардың да анық шындықтары әлі айтыла қойған жоқ. Осы уақиғалардың бәрі ғылыми негіздерде зерттеліп, ақ пен қарасы айқындалғанда 1986 жылғы қазақ жастарының жан қиярлық өжет әрекеттері әлемдік кеңістіктерде талданып, өзінің нағыз бағасын тарихи деңгейдегі сипатта алатын болады. Өйткені алыстап барып сырттан қараған сәттерде қандай құбылыстың болмасын нағыз нақыштары мен бояуы айқын көрінетін болады. Тіпті сол кезде қазір өзіміз байқай алмай жүрген сәттердің де мән ашылары қарағылды қақ жарып айтылған әділ баға қашан айтылса да кешірік жасамайды. Бүгінгі таңдағы ең үлкен мақтаныштарымыздың бірі сол димекең салып берген шынайы достықтың жолынан шықпай атамыз қазақ өсиет етіп қалдырған адамның күні адам мен дейтін тұжырымының мәнін де терең түсінуіміз керек. Сонда ғана осы мәнді түсінгенде ғана ата айтқан ұғып баба жолын қуған қасиетті ұрпаққа айналамыз. Түйін бір рет алды. Табиғаттың заңы бойынша өзгермейтін, өркенін жайып өзгеше күйге ауысып жетілмейтін құбылыс жоқ екені белгілі. Сол сияқты 1986-ның да қадір қасиетін айшықтап, оның 20 жылдығын атап өту арқылы ел намысы үшін қыршынынан қиылып, жас өмірлерін қиған ұлдарымыз бен қыздарымыздың аяулы ұрықтарына тағзым етпекпіз. Бүгін міне тағзым етіп отырмыз. Еркіндігімізді алған ел болғандықтан да жастарымыздың қаны тамған алаңда еңсесін асқар таумен астастыра, айбынын жұлдыздарға атылған жолбарыста етіп, алтын мен аптап күміспен күптеген заңдар ескерткіш тұрғызуды кешеуілдетпеген жөндір. Кешегі 1990-ға ербейтіп қойған дүние бұл 1990-ның ескерткішіне жатпай, бұл мазат. 1990 бүкіл әлемдік құбылыс. Алаңды арылған машинаның жын ойнағынан тазарту керек. Бұл дос сүйініп дұшпан күйінетініз. Жалпы дербестігімізді алған 16 жыл ішіндегі өзгерістер аз емес. Оның бәрін айтып талдап жатудың да қажет шамалы дей тұрсақ та, жоғарыда айтылған ата-баба жолынан таймай, уақыт тамырын дәл басып, мемлекетімізді межелі мақсатпен дұрыс басқару қажет ақ. Міне осы арада айтылатын ең тұғырлы да тұрлаулы ой, ол қазақ халқының өз ішіндегі береке бірлігін көздің қарашығындай сақтаудың жолдарын айту болып табылады. Оның жолдары халқымыздың өткен тарихындағы сан соқтырған сарсаңдар мен азғындауға жетелеген ақаулардың мәнін түсініп, ендігі жерде ондай әрекеттерге апаратын қылықтарға аямастан құлбырау салуымыз керек. Ондай ақаулардың атын атап, жөнін жөндеуіме қоса, келешек ұрпағымыздың тәрбиесінен от пен өртегендей етіп аластағанымыз жөн болмақ. Мәселен, қазақ үшін тарихтың бір тар кезеңінде тап болған 300-ге бөлінушілікті 300 деген. Мен бұған талай мақаламдарына 300 деген. 300 деген не екенін қазірға дейін біздің жастарымыз білмейді. Ажыратып айтып жүрген ел жоқ міне. 300 деген қазақ халқын біз жауһар тасқа балайтын болсақ, 300 деген дүние соның ішіне түскен қарабас құрт. Асыл тастың ішіне түскен қарабас құрт міндетті түрде быт-шыт қып жарат. Жарлады. Қазір Кореец те, ұйғыр да барлығы сенің 300-іңді өте жақсы біледі. Қазақтың 300-і жүзді айтып үгіттегенде олар. Үйткен жан сүйсіне бөлшектеу керек. Халық. Береке бірлігінен айыру керек. Қазақ егер адам болам дейтін болса, бұл жаңағы мадан қан сұлтандардың әкеге енгізген, мен бағана айттым ғой, 18-ші жылы өлген әзтәукеден кейін міне 300 қатты қозғалып, әзтәукенің 3 жылы қазақты 300-ге бөліп алып, 3 қандыққа бөліп әкетті.
Міне соның салдарынан Ақтабан шұбырынды алкоголь сұлама болды. Үш жүзге бөлінушілікті не қалқымыздың тегіне пайда бермейтін, не қадыр қасиет қабілетіне әсер етпейтін, көлі-көлі жағы асса көр, тозығы жеткен қасиетсіз дәстүрінің бірі ретінде аласауымыз керек. Жалпы дәстүр дегеннің өзі қалып болып қабылдаған тәртіптің түрлері мен қоғамдық ережелердің жиынтығы деп білсек дейді. Мына қызық, міне дәстүр салтымызды жүргізейік дейді. Дәстүр салт деген не екенін міне. Сіздерге дәстүр салт деген әр халықтың бұл ата заңы қарақтар. Конституция дәстүр салт деген. Бұны дәстүр салтты кез келген халық қауым боп қалыптасқаннан кейін сол ережелерді, қажетті ережелерді дәстүр етіп қабылдаған бұны. Арнайы қабылдаған. Мысалы қазақтан міне жет атаға деген қыз алыспау дәстүрі бар болатын болса бұны өзінен өзі кірмеген. Бұл таңғажайып құбылыс қой жан. Бұл Қорқыт әл-Фараби заманынан қазаққа дари отыр. Қайттан әлсіреген кезде мына қызықты қараңыз. Ана жиренше шешен ауырып жатқанда біздің міне осы жерден шыққан Албан Өтейбойдақ деген ғұлама болған. Мен дәрігермін. 20 жыл асқазан хирургиясына операция жасаған адам. Біз медицинадан бүкіл вакцинацияны пастер жасады деп француздың ғалым деп жүрсек, Өтейбойдақтың дүниесін оқыған уақытта мен талып қала жаздадым айналайын. 14-ші ғасырда міне тананың мына әукесіне микробтың несін жіберіп, мына қана жерде онда холодильник ештеме жоқ қой. Сол мына жерде тұрған жаңа сывыртқыны сақтаған. Содан алып инемен мына теріге бүйтіп екті қой бұрын, сүйтіп егіп бүкіл эпидемиядан сақтаған. Міне сол Өтейбойдақ жиренше шешен ертіп әз Жәнібекке келген уақытта айтады. Өзгеден озып ерекше қасиетімен танылған жүйрігің бар ма деген сол жүйрікті алып келдім деп Өтейбойдақ танытты. Сонда жаңағы кісі айтқанда еліміз ел болу үшін нені айтасыз дегенде Өтейбойдақ айтады. Әз Жәнібекке қан тақсыр біздің ата бабамыз осылай жеті атаға дейін қыз алыспауды 9-шы Қорқыт заманына, Фараби заманына, Фарабидің еңбегін түгел оқыған адам Өтейбойдақ. Фараби заманынан осы дәстүр қалыптасып еді. Бұл өте қатты жағдайды жайға түсіп әлсіреп бара жатыр. Сіз бұйрығыңызды осын жаңғырт қайттан жөндесін деп шығартсаңыз екен дейді. Міне осыны түскен әл Жәнібек 14-ші ғасырдан кейін қайттан біздің мына жеті атаға дейін қыз алыспауды. Осы салтымызды қайттан етті. Жеті атаға дейін қыз алыспау дегеннің не екенін білесіздер ме балалар? Міне мектепте оқып жүр. Бүгінге дейін ең үлкен дәстүрімізді балалар білмейді. Жеті атаға дейін қыз алыспау деген бұл табиғи сұрыптау деген. Табиғи сұрыптау. Ана Дарвиннің ашқан үш жаңалығының ішіндегі өмірдегі ең үлкен қалған дүниесі осы табиғи сұрыптау. Осыны біздің халқымыз 9-шы ғасыр, 12 ғасыр бұрын тіршілікке алып келеді. Осылайша қоғамдағы құбылыстар тазарып, жаңғыра түрленіп отырмақ. Міне қазақ үшін сондай қауіпті тозған дәстүрдің бірі осы 300-ге бөлінушілік болып табылады. Егер шынын айтсақ, бұл халқымыздың қаш жауларының пайдаланатын ең оңтайлы да іштей үретуді жылдан да тарататын ежелден келе жатқан ескі тәсілдердің бірегей екенін ұғынатын мезгіл жетті. Бұл жайында көптеген дәлелдер мен бұдан да бұрын бірнеше рет жазылғандықтан түсінетін жұртқа бүлк еткізіп айтқанның өзі де жетіп жатса керек. Мінекей желтоқсан мәселесін сөз еткенде ең алдымен ойға келетін халқымыздың амандығы мен келешек ұрпағымыздың береке бірлігі және шаңырағын көтеріп жатқан жас мемлекетіміздің таңқы да дархан болған армандаймыз. Келешекке көшімізді
бастаған осы жолда аруақ болды, Алла жар болсын деп мінәжет еткіңіз келеді.